Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге өте ерекше тағам, бірінші тағамға ұсынатын манпардың рецептісін ұсынғым келеді. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Барлық қажетті заттарды, ингредиенттерді мен описаниеге жазып қойдым. Сол жерден қарап алсаңыздар болады. Ең алдымен сарымсақты екіге бөліп, жарты шеңбер қылып турап шығамыз, және сәбізді ұсақтап, кубиктап тураймыз. Сонымен қатар чеснокты да ұсақтап турап аламыз. Еттің кішкене майлы жерінен алсаңыздар өте дәмді болып шығады. Етті орташа мөлшерде кубиктап турап шықтым. Және міндетті түрде болгар бұрышын қосамыз. Өте ерекше дәм береді тамаққа. Сонымен бірге қызанақты да қостым. Қызанақ кішкене қышқылда дәм береді. Егер ұнатпасаңыздар, қоспай қойсаңыздар болады. Және кішкене 100 грамм мөлшерінде капустаны турап қосып жіберсеңіздер болады. Бұл тағам көкөністерден жасалғандықтан өте дәмді болып шығады. Көкөністердің барлығын ұсақтап, кубиктап турап шықтым. Картошканы да дәл солай турап алатын боламыз. Қарайып кетпес үшін оны суға салып қоямыз. Енді қызып тұрған майға сарымсақты, чеснокты, етті және сәбізді салып, жақсылап араластырып қуырамыз. Үстіне қызанақты саламыз. Енді тоз қосамыз. Қара бұрыш қосамыз. Және чили қосамыз. Бұл тамақтың ерекшелігі сол, дәмі кішкене ащылау болып келеді. Енді үстіне капустаны және 2 ас қасық томат пастасын салып, жақсылап қуырып аламыз. Үстіне суды құйып, жеткілікті мөлшерде су құйғаннан кейін қайнатып, етіміздің піскенін күтеміз. Етіміз пісіп жатқан уақытта біз қамырын дайындайтын боламыз. Ұнға сұйық май құйып және тұз қосылған сумен жақсылап қатыла қылып қамыр илейміз. Оны осылай жіңішкелеп созып және қолымызбен үсіп жасайтын боламыз. Барлығын видеодағыдай жасасаңыздар, барлығы оп-оңай. Енді етіміз піскеннен кейін картошканы және тәтті бұрышты салып араластырамыз. Қайнағаннан кейін барып нанымызды салатын боламыз. Осылай 2-3-ке бөліп салдым. Сол кезде жабыспай піседі. 10-15 минуттай қайнатып пісіріп аламыз. Өте тез піседі. Біздің манпар дайын, астарыңыз дәмді болсын.